Сәлем, достар! Сіздермен бүгін Roblox ойнайтын боламыз. Ал, көрмей жатып лайк басып кетіңіздер. Кішкентай көрермендер, сіздерге арналған жай ғана видеомыз болсын. Біздер алғаш рет Roblox ойын ойнап көрейін деп жатырмыз. Ал қыл кеңестеріңізді және ойнап жүргендеріңіз болса, айта кетіңіздер. Біздер ешқандай осындай бір телефонмен ойнап кішкентай көрермендерімізді көрейік деген ойдамыз. Осындай, короче, цунами дейтін бар екен, брейнроттарды жинау тиіспіз. Әдеттегідей бұл жерде біздің түрімізді қараңыздаршы, қандай балақандай балақандай болып тұр екенбіз. Бұл жерде тышқан бар екен қарсыластарымызда. Кішкентай бұл жерде өте керемет. Короче, мынау сатыла ма бірдеңе де бұл ойындарында. Бұл тышқан дейді және бұл төрт бұрыш бірдеңе коробка сияқты. Ух, әдемі екен да мынау, қараңыздаршы. Чуть-чуть мынау вертолетик, крокодил, крокодил және мынау ё секреттер, фрагола дейді, это горячий точка дейді, мынау не мистический дейді, легендарный, короче, осындай бірдеңелер. Енді біздер брейнроттарды осы цунами арқылы өту тиіспіз. Көрейік, не болса да бұл жерде средний цунами келе жатыр, секіріп өтеміз осындайда. Және молния быстрее келе жатыр. Қарсылас көрейік. Ут, шашылып қалдық біз. Шашылып қалдық, қайтадан ойнаймыз. Кеттік. Осылай осылай баппен келе жатырмыз. Секіреміз. Возьмем. Цунамиден өтіп кетейік. Супер медленнее дейді. Йо, үлгеруіме болатын еді. Тоже үлгеруіме болатын еді. Үлгермейтін сияқтымыз. Үлгереміз бе? Үлгердік. Тышқан, тағы да тышқанда келе жатырмыз. Морозке қояйық. Брейнроттарды. Қанша түседі сонда бұлардан? Басып тастаймыз. Да, короче, бұлар дым түспейтін сияқты ғой. Кеттік, тағы қарайық бұл жерде. Қымбатын алу тиіспіз, қымбатын. Өте средний цунами. Кім бар бұл жерде? Қасқыр. Қасқырды алайық. О, ауыр, а? Цунами, цунами келе жатыр. Тағы да өтеміз. Үлгереміз бе? Үйіміз базаға жинайық. Разморозить дейді. Взять мозговой краску. Басайық, көрейік. А жоқ, бұл жерде қоя береміз де. Короче, мынау сатылу тиіс па или сатылмай ма? Монстр цунами 78, 91, 104, 117, 147 болады екен. Басып көрейік. Жоқ, бұл жерде сатылып тұрған жоқ. Сторда ештеңе жоқ. Тиын бізде шамалы сияқты, да? Қарап көрейік енді. Бұл жерде түсіп кеттік. Кім мынау? Біреу ойнайық дейді ғой. Ойнайық деп тұр ма бізбен? Виптер дейді. Мына жерде нелер бар? Қасқыр, динозавр бар. Тағы да шашылып қалдым. Базамызда брейнроттарымыз бар. Сатылмай ма не бізде? Қалай ойнайды мынаны? Вообще түсініп жатқан жоқпын. Алғаш келген брейнрот болып отырмын мен. Мына жерде миллион жинауымыз керек біздер. Бірақ білмеймін. Бермейді ештеңе бізге. Появился дейді. Көрейік. Мына жерде не бар, не бар? Средний келе жатыр. Қасқырчик, қасқырчик бар екен. Қасқырчикті аламыз. Roblox тағы да шашылып қалдым ғой. Ой, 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 ой. Не бар біздерде, не бар? Кеттік. Увеличение. Брейнроттар қайда жатыр? Жоқ, бұл болмайтын сияқты. Да, болмайтын сияқты. Мына ойын, короче, шығайық. Не бар? Басқа ойын не бар? Не ойындар бар? Мына жақта. Короче, біздер шығайық парти ма? Короче, жоқ, шығатын жер таба алмай қалдым ғой. Шығайын, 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 шығайын. Help. А, жоқ. Settings, leave-ден шығамыз. Не бар біздерде ойнайтын? Короче, центр обучения есть, шаурма есть. Мына жерде шаурма ойнап көреміз ба? Или бум-бум чип дейді ғой. Кеттік, осыны ойнап қарайық. Бұйыртса, үйреніп жатсақ, тағы да ойнап көретін боламыз. Кожа, ежедневные награды, получить 100 доллар берді. Ақшасы бай брейнрот болайын деп тұрмын. Играть в игру дейді. Два игра. Бум-бум-бум. Короче, бұл тиктокта хит болып жатқан бум-бум-бум да. Ай, бұл жерде не бар? Ойнайтын ешкім жоқ па, не, бізбен ойнайтын? Играть в игру дейді. Кеттік. Бум-бум-бум. Жоқ, нажмите спрятать бомбу. И мынау қоямыз. Очередь поесть дейді. Біздер жейтін боламыз. Оның бомбасын тауып алайық. Жоқ, бұл бомба емес. Қарсыласым да таба алмай қалды. Қыз екен. Көрейік. Чип. Жоқ, чипси бұл жерде де. А, тауып алды. Тауып алмау керек қой бізге. Бум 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 болмау керек. Жоқ, чипси тағы да бізде мүмкіндік бар. Ал көрейік, не таба алар екенбіз. Чип. Жоқ, бұл жерде бомба бар екен. Бомбамен ойнайтын боламыз. Ал тағы да не бар? Мына жерде көрейік. Тоже бомба. Йо, қыздан жеңгенейін деп тұрмын мен. Бом бом бомнан. Қарап көрейік. Бұл жерде болмайтын шығар енді, бомба жоқ екен. Мына жақта жоқ сияқты. Бұл жерде де жоқ болар деп ойлаймын. Көрейік, көрейік, көрейік. Мынауда да жоқ шығар енді, бомба мына жерге жасырмаған шығарсың. Йо, ташталай. Бомбадан ұтылып қалды. Қыздан ұтылғанымыз болмады. Тағы бір көрейік. Мына жерде де ойнамайтын сияқтымыз. Кожа, короче, сондай бар екен. Кім бар? Төбелесейік. Біздер достар жоқ. Достар болып жатсаңыздар, қосылыңыздар. Сіздермен бірге ойнайтын боламыз. Не бар біздерде? Ешкім ойнамайтын сияқты ғой бізге келіп. Қыздар ойнап жатыр екен. Ал осылай, достар, кішігірім ойын көрдім. Roblox ұнап жатса, түсіремін сіздермен бірге енді бұйырса.